сәлем достар сфое рецепті каналына қош келдіңіздер бүгін мен сіздерге өте жылдам жасалынатын бірақ дәмі өте керемет болып шығатын осындай салат рецептін сұңғып келіп отыр бізге керекті заттар ең алдымен салат жапырақтарын осылай қолмен бөліп аламыз пышақпен турасаңыздар да болады бірақ қолмен бөлген ә, сондай әртүрлі болып әдемі шығады одан кейін піскен тауығымызды тауық төс етін қолдансаңыздар болады немесе сүйегі ә, сүйегінен ажыратып қолдана берсеңіздер болады мен сияқты осылай төрт бұрышты етіп турап аласыздар тауықты да салат жапырақтарының жанына салып шығамыз келесі болып черри қызанақтарын аламыз немесе ә, кез келген қызанақ түрін алсаңыздар болады егер черри қызанақтары кішкене үлкендеу болса Ә, кішірек етіп бөлсеңіз болады немесе сол бойынша екі немесе төрт бөлікке бөліп шықсаңыздар болады келесі болып біз осындай консервленген жүгері ә, қосып аламыз өзіңіздің қалауыңыз бойынша екі үш қасық қоссаңыздар да болады келесі қосатын затымыз осындай кез келген ірімшіктің қатты түрі оны осылай үккіштен өткізіп аламыз үккіштен өткізіп ірімшігімізде қосамыз кішкене ғана тұз себеміз көп себудің қажеті жоқ өткені қазір майонез қосатын боламыз және ең соңында екі ас қасық майонез немесе көбірек қосқан көбірек да болады майонезді қосып жақсылап барлығын араластырып аламыз Не осында ерекше салат болып шығады Дастырханға қойғанға да өте әдемі болып көрінеді кез келген үйге келген қонақтарыңызға ұнайтынына сенімдімін мінде түрде жасап көріңіздер каналды жоғалтып алмас үшін каналға тіркеліп қалыңыздар менің каналымнан басқа да ерекше тағамдар салаттар және пирогтар рецепттерін таба аласыздар